Көрген жоқсың. Бірден қарын түсіретін көрмеген вообще. Ой, ешқандай проблема жоқ. Товарный вид, мына, және осылай терін лақтырсаң, тұрсаң, қарын лақтырсаң, сыртында ет те әдемі болады. Қан шығып кетті. Қан шықпай. Иә. Төсіміз арамен жарып жіберген. Мынау не, саудагерлердің несі ғой, методы ғой. Саудагерлер. Үшке бөледі осы болды. Так, жіп, тиковый жіп. На, надо, Анау не? Мына, На, в общем. Үйдің балдары сияқты. 13. Ұстаңдар. Ей. Шабытын да кесіп жібереміз бе? Жоқ, кеспе, кеспе шабын. Түседі ғой солай. Қайда жаңа Нұрбек шығасың? Міне, бұрышта тұр. Бұғын алып жей. Ондай. Қолдарын қалай. Табақтарың бар ма, бажа? 13 лайк. Сәл Жаки, Жаку, деген блогер, әдемі блогер дейді. Братан, сойған қарайын да қырғыздардың. Енді кімді мақтай? Солай не, мақтанамыз ба не? Жортпастарды бір мақтадық. 1,5 миллион просмотр. Ғалымжан қой сойған түсірдік қой. Ютубта 1,6 миллион ба сондай. Ғалымжан Қазақстан таниды. Бұзауды қара. Не ұрмайды, сал жібер. Табақ. Жаку, нағыл дейді, қырғыздар білмейді, қазақтар білмейді деп тұрмаймын бәрін. А? Тек қырғыздар біледі деп тұрмаймын. Қазекеңдер білмейді тұрмаймын да? Ол тас па, май ма? Тастың айналасында май бар ғой. Қуық тас май. Ар жағы. Керек емес қой бажа, да? Ой, неге керек емес? А? Керек қой. Таза май. Иә, май ғой таза. Жұмыртқа жоқ оның ішінде. Жұмыртқаны да жеп жатады ғой. Бага, Иә, иә. ашу керек. Тош мотош қынбайды. Барады өзі әп әдемі, Нұрик. Әне, татыр. Ондайға. Нұрлан, сен пышағың жақсы екен. Жанып тұр, күшті. Ыссы ма? Күшті болып тұр жан. Қарнында ештеңе жоқ па, пустой ма? Сол бар. Жоқ, боғы жоқ па, аз ба? А, болады ғой, қарында боқ болмаса. Жас мал ғой, анан қара. Жас қой, Жас иә. мал ғой, шешеді. Жұмсақ кетеді шабыт. Шпагатқа отырып жүрген ғой. Қырғыздардың пышағы да бөлек болып тұр ғой. Қас қас. Так, мынаның басында үйге жаққан сай бағым. Ей, Кетті, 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 кетті. Көрдің бе? А? Басуында да бір мән бар ғой. А, Нұрлан, сен что-то бүгін пышақ ұстамайтын сияқтысың. Ана қара. Детский пушк дейді, мол қылып алып кетті ма? Білсің ғой сен, бажа. Сен деген бля. Әділ балам болмай қалыпты. Әділ болғанда бар жағы көп шықты. Ой, жаман ғой. Бажа деп кетті ма соны? Бажа, До конца ғой. До конца ғой. До конца бажа деп кетті. Ну-ка, бажа дегенге бажа деп жүр. Сал мына жерге әкел, бажа. Мына астын сал. Артына саламыз ба? Ән бердік, жеңге Мына қалып. мына, мына. Қалайсыңдар? А, бәрекелді. Итеріп тұр. Шыңғыс, сен бері қарай кел. Ал, бисмилля. Начаш. Қарын сырым, терін сыпырмай, бірінші қарын Аяқ сырым. пісіріп тұрмын да, иә? Иә. Мына шық сен. Мына, ну-ка. Тарт, Мен барам, мен барам ана жерге. Неге ой қоямын? Ой қоямын сен. Ана ана бар. Давай, давай. Тарта берейін ба? Қайда, мынау қайда? Давай. Тарта бер, тарта. Секіріп тарта берсеңіз. Натяг, натяг бер, тарт, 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 тарт. Тарт, тарт, натяга бере бер, натяга. Міне, Нұрбек, Нұрбек, мына жерде. Мына жерлер, о, о. Натяга, натяга, о, натяга. Давай, давай, давай. Вообще, молодцы, ребят. Ой, мынау вообще күтіқандай қарын жақсы. Ашық қой, ашық. Бүгін қамалып тұр. Бүгін Ашық болғандығы ма әлде? осылай қылшы. Берекелі достар, аха. Енді жаңағы апайларды шақырып, Тарт, тарт, тарт. Тарта бер, жайлап, натяга бере бер, натяга. Шыңғыс, Нұрбек, бере бер, о. Нұрбек, бере бер. Давай, давай, тарт. Бурый шығады екен ғой бажада, ә? Ну да. Е, мына уже тиіп жатыр. Сол жерден тартып жүрші. қайдан тиіп жатыр? Е, мен тартып тұрмын, мына шығып кетіп жатыр. Дайындап қойдым, айналдырып. Әдемі, әдемі, әдемі дайындап қойдың. Дайындап. Құлағында. Мынау, мынау, мынау. Қамшыны жіберме, тарт. Қамшы, қамшыны жіберме. Қайда тұр мына? Е, кесіп тұршы бір. Түбіне, түбіне, түбіне. Ай деп жүрші әкесі. Товарный вид не болды? Мына ет енді әдемі болады қазір мына. Мынаны ұста. Мынау жаңағы тоқшектің басы. Аха. Иә, иә. Бүлдіріп мынандай. Е, мынаны көтерейік те, сразу қай жерге апарамыз? Мына жаққа апарып тастаңыз, Мына мына жаққа. итке, да? Иә, иә, итке. Е, күшігіңді байқа ана, екі ананы жасаса ше. Ектіремін. Неге? Қата қалады. Иә, иә. Ана, несі, породасы бар ғой оның. Қойып қалады ма?